Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз қазақтың рухани Гиппократы болған, қазақтың рухани тұмары болған Абай Хакімнің биылғы 175 жылдығына орай, Хакімнің қараша халқына қалдырған, жұрағатына қалдырған 45 ғақылиясын талдауды негізгі өзімізге мақсат қылып алған болатынбыз. Енді біз жылыстай-жылыстай қазіргі Хакімнің 29-шы қара сөзіне де келіп жеткен жайымыз бар. Әдеттегідей менің бүгінгі қонағым осыны бүгінгі заманмен ұштастырып талдайтын жеке өзінің пікірін орайластырып бүгінгі уақыттың еншісімен талдап отыратын біз кейіпкеріміз болатын бүгінгі менің әріптесім деп айтуға болады қанаттас досым қазақ ұлттық өнер университетінің оқытушысы белгілі қаламгер ақын Ұларбек Нұрғалымұлы. Енді әдеттегідей дәстүр бойынша мен қара сөзді оқиым белгілі мөлшеріне дейін ұлеке. Сосын кейін тоқтаймыз да ары қарай талдап өз ойымызбен демдеп отырамыз. Хакім 29-шы қара сөзі Абайдың би дейді. Біздің қазақтың мақалдарының көбінің іске татырлығы да іске татымақ түгіл не құдайшылыққа, не адамшылыққа жарамайтындығы да бар. Әуелі жарыл болсаң арыл болма дейді. Ардан кеткен соң тірі болып жүрген құрысын. Егер онысы жалға жүргеніңде жаныңды қинап, еңбекпенен мал тап деген сөз болса да, ол ар кететұғын іс емес. Тыныш жатып, көзін сатып, біреуден тіленбей жанын қарманып, адал еңбекпен мал іздемек ол арыл адамның ісі дейді. Осы жерде енді біз осы жерінде дейін бір кішкене талдап алайық енді. Абай жеті мақалдың төңірегінде өзінің ойын айтып отыр. Жалпы өзі былай деп айтайықшы, мына мақал деген, мәтел деген не нәрсе десеңіз, оны біреуі саналы түрде арнайы жасап, жаңа бір отырып ұйқасқа құрып жасап шығармайды. Бұл ел деген бір жаратқанның бір есімі дейді ғой, халық жаратқанның бір есімі дейді. Қалайда дәуірлердің, уақыттың бір сусылындағы бір шындықтарды әйтеу біреудің бір сөзі ұстап қалады. Өйткені дүниеде тау тозады, жер тозады, бәрібірде, бірақ уақыттың мынау әмірі дейміз ба, өкпек желі дейміз ба, жаңбыр дейміз ба, бір нәрсе күш жетпейді деп есептейміз ол сөзге, ойға. Қалған дүниенің бәрі үгіледі, оңады, сарғаяды деген секілді ғой. Сондықтан дәуірдің еншісінде қалатын уақыттың өз өлін, өз шындығын көрсететін нәрсе ол сөз ғой. Сондықтан мақал мәтел содан қалса керек. Мысалы енді біз әрідегі дүниелерге бармай ақ қояйық. Кешегі міне бір 20-шы ғасырдың басында қазақтың бір алағай-бұлағай шағындағы мысалы аштан өлген адамның моласы жоқ деген бір мақал қалды. Енді ол жерде тіке мағынасында қарасаң адам аштан өлмеген екен ғой деген тұрғыдан емес. Теңкейіп-теңкейіп ән жерді мен жерде қалды ғой қазақ ақсөңкі сүйекке айналып. Сол кезде оның шынымен моласы болған жоқ. Мысалы алтын күміс ас екен, арпа бидай тас екен деді. Шындап келгенде қалтасында қанша жаңағы құйма алтын болған менен де бір шайнам ол бидайды құны қалған жоқ қой. Сондықтан алтын күміс тас екен деді. Шындығына келгенде ол бір шайнамнан ға татымайтындай дүниеде ол тас еді шынымен де. Арпа бидай ас еді орасында. Бұл сол 31 анау алдындағы 31-дің 5 жылғы аштықтың негізінде қалған сөз болса керек. Тіпті бертін келе 41-де 45-ші жылғы екінші дүниежүзілік соғыс басталғанда өзіңіз де білесіз, мына бір мақал шықты ол. Енді естияр азаматтың бәрі жауға айдалды да кәрі шал құртаң сондай адам бір қалды ғой. Соғыстың селекциясы болады, жаңағы азаматтарды алып кетеді де кәрі құртаңды бір сұрыптап отыр. Соғыстың бір саңысы ғой енді. Майдалайды, ұлттың генеалогиясы майдалайды, өзіңіз білесіз. Сол соғысқа кеткен кезде рас оны Жұмекен мысалы ең бір жақсы жазған ақынның бірі сол Жұмекен ғой. Соғыстың трагедиясын сонда қазақтың бір мақалының негізінде үлкен бір поэма жазып шығады. Ол мақал жаңағы шалда болсын ойнайық, шандырда болсын шайнайық деген. Мысалы жаңағы бұлағай әйелдің қалып қалғандағы мазақ болғандағы жағдаяты ғой енді. Оны енді жаңағы оралқанда да бар бұл мәселе. Айтқым келіп отырғаны қалай болғанда мақал осы мәтел дегеніміз дүниенің өз көрсеткішін, өз сол замананың шындығын ұстап қалатын сөздер ғой. Оны біреу саналы түрде арнайы жазбайды, бірақ халықтың қағылез санасы сол ұғымдардың барлығын сұрыптап алып қалып отырады. Енді Абайда біз қарасақ осының бәрі біз үшін бір ұлттық құндылық.
bir ulttuk ugum kazaktın makalı. Ol jay bir söz emes, belgili bolmuş tutap turgan ugum deb esepteydin bolsa, Abaydın abayşılığı sol osunday ugum sınap otur. Bizge jalpı osunday nerse sınauga bolmaydı. Al bırak Abay jeti kalay bolgoda kalgan söz. Abayga deyingi bar söz. Sonu tipte medet tutkan sol makal men köngülüm demdigi josparın kurgan belgili bir älümettik Abay sınap otur. Жалпы бизде ошо жерде бир дүйнөнү айтуубуз керек секилди. Биз мына Абайды айтуу дегенибиз, Абайды айта берүү, Абайшыл болуу деп ойлойбуз. Шындыгында Абайды айтуу, Абайды таануу эмес. Абай секилди жаңгы аналитикалык санага жетүү, кез келген улуттун бир келеңсиз жагдайын үстүнө сынай алуу. Мына Абайшылдык болсо. Абайшылдык дегенибиз жаңашылдык, белгилүү бир улуттун ырып-чырып, я болмаса бир убакыттынга төтөп бере албайтын бир угумдарын сынаудун өзү Абайшылдык деп мен өзүм ойлойм. Ал Абайды айтуу Абайдын өзүнө гана жабысып алуу эмес кой деп ойлойм. Сондуктан энди бул эки калай болгондо да Абай мине осу макалдарга белгилүү бир маанасын куп көрмөгөн, угумун куп көрмөгөн жети макалды алып, соган өзүнүн жеке пикирин билдирип отур. Энди әүеле арылып жарылып болсаң арылып болма деген мақалды сынайт Абай. Осы жерде енді өзіңіздің пікіріңізді айта отырсаңыз. Енді әсіресе осы кіріспедегі мақал туралы ойларды мен кішкене жалға кетейін. Иә. Ол мақал шынмен де белгілі бір уақыттың бедерлерінде көзге көрініп тұратын өрнектер секілді. Сол өрнектің барлығы керемет болуы мүмкін емес. Ал соны сол Абайдың абайлығы мүмкін біз барлығын керемет қарайтын шығармыз. Ал сол Абайдың сын көзбен қарағыштығы осы мақалды сынауға келіп отырды. Енді мына жерде біз жаңағы мақалдың өз ұлттың құндылығы біз енді анау сынауға болмайды, бүйтуге болмайды деп көп тыйым қыламыз ғой. Бірақ Абай сынап отыр. Оныңыз жаңашылдық ғой. Енді Абайдың абайшылығы. Абайдың абай екендігі және ол қандай іске де жаңа саудагер айтты, ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі солай ақыл сенбей сенбеңіз деп өзінің жаңағы көкірек таразысына салып, сол таразыдағы тартылған дүниені шынайы алдыға жайып салып отыр да. Осылай болмаса ол Абайдың дүниесі болмас еді. Енді осы мақалды сынауға дейінгінің өзіндегі Абайдың абайлығы көрініп тұр да, сынауға дейінгінің өзі. Ал енді нені сынайды? Мынау бір дүние енді жарлылық ұят нәрсе ме жоқ сол жарлы екенмін деп жаңағы біреуден жарылқау тілеу ұят нәрсе ме жоқ сол жарлылықты жеңуге ұялмай талпыныс жасау ұят нәрсе ме деген нәрсені осы немен талдап отыр да сонда бүкіл бір әлеуметтік психологиялық жағдайды ашып соны тарқатып көрсетіп отыр. Бұның осы сөзінің ар жағында жаңағы сегіз аяқтағы адам бол, мал тап, адал бол, бай тап, қуансаң, қуан сол кезде дейтіні, немесе есектің артын жусаң да адал еңбегіңмен мал тап дейтіні. Еңбегің ерінбей, тойғаның тіленбей. Иә, арлы арлы бол. Ол жаңағы жарлы болсаң, ол өзі арыңды жаңағы адал еңбегіңмен мал тап деген есектің артын жусаң да ең бірінші адал бол, арыңды берме. Қандай кедейшілікте болсаң да, қандай қиыншылықта болсаң да ол мәселе болды емес. Мәселе сол кедейшілігіңді қалай жаңағы жеңбектікте. Осы мәселеде өте айқын осы мына Абайдың әсіресе сөздеріне келген кезде кейде мынандай осы мына ұстағанды қолымен ұстағандай бір ойларды қолыңмен қолға ұстатқандай анық қып береді. Тұп-тұнық қып. Тұп-тұнық қып. Осы міне анық қып берген осы міне бір ақ абзац сөзде осы жаңағы кедейшілікті қалай жеңбек, ол сол арға сын, өйткені кедейшілік жаңағы жігітке үлкен салмақ деп айтылатын, немесе кедейге жігітке мал баққызған кедейшілік деген секілді қып, да бұрын сондай ол малда да тұрған ештеңе жоқ. Дейді де міне осымен нақтылы сенің не істейтініңді содан қалай құтылатыныңды және адамшылығыңды қалай сақтап қалатыныңды бірден көрсетіп береді. Иә. Осы бір абзац сөздің өзіндегі үлкен дүние. Бұл енді қалай болғанда Абайдың бұл 29 не десең де орта тұсындағы тұрған қара сөзіндегі дүние ғой. Оған дейді мына алтын өзегі
келе жатат. Өйткені бірін түсіндіріп, екіншісіне сілтеме тастап түсіндіру ғой. Бұл тұтас соғымдағы дүние ғой мысалы. Адамның басымен ғана адам шықпайды, адамның қолымен 12 мүше сау тұрғанда оның тұрпаты шығады ғой. Сол секілді жалпы ойдың антропологиясы ретінде біз қарайтын болсақ Абайдың. Шындығында мына біз неге кедейміз деген мәселеде Абайда толық адам ұғымы бар. Сонда біз осы үш нәрсені ерекше атайды ғой. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Біз сонда Абайдың өзі айтатыны бар. Толық адам байдан шығарды. Осы үшеуінің өлшем бірлігін дәл ұстаған адам. Мен дейді өзінің өзі айтады жарықтық. Егер осы жан үш жан сыпаты бірдей жетілген адамның өтіп кеткен топырағына көзім сүртер едім дейді. Өзі де сондай адам ғандық. Толық адам Абайдың енді біліп отырсыз ғой. Егер біз толық адам шынымен сол ұғымды үшеуін бірдей ұстағанда біз жаңағы жүрегіміз барса мейірімді болар едік. Нұрлы ақылымыз болса ерекше ақылды болар едік. Жаңа ыстық қайратымыз болса біз кедей болмас едік қой. Шын ғой енді. Қазақ адам неліктен ақылсыз? Нұрлы ақылдың жоғынан ақылсыз. Неге адам имансыз? Жылы жүректің жоғынан имансыз. Неге адам жаңа кедей? Неге кепші? Қайратсыздықтан ба? Тас тамшыны мықтылығына теспейді, үзіксіз тамғандығына теседі деген сөз бар ғой. Бізде кішкене ғана әй болсын кедейліктен құтылу керек еді ау. Осы деп жаңа желпінгеніміз болмаса, соның барлығы ыстық қайраттан тұратындығын. Өрттей қарайтын үнемі адамның қозғалыста сонымен ғана еңсерілетіндік дүние ғой. Бірақ соған шама жетпеген адамның жаңағы мынау бір күйреп қалған қалы ғой, соны көрсетіп тұр. Екіншісі енді осы жерде Абай екінші мақалаға қарай ойысады, қалауын тапса қар жанады дейді. Сұрауын тапса адам баласының бермейтіні жоқ деген ең барып тұрған Құдай ұрған сөз. Сұрауын табамын, қалауын табамын деп жүріп қорлықпен өмір өткізгенше малды не жерден сұрау керек, не аққан терден сұрау керек қой дейді. Осы жерде мен не екенін білмеймін. Абайдың кейде былай енді ұл екен. Мысалы, бәріне де басшылық беруге де болмайды секілді. Мысалы, біз жаңа қазақтың белгілі бір мақалы дейтін болсақ та, осы жерде мен қалауын тапса қар жанады деген сөзді енді. Бұл енді адамның таппайтын бір дүниесі, адам бір мүмкіндігін көрсетіп тұрған сөз секілді. Осы қалауын тапса қар жанады деген сөз енді. Маған, менің түсінігімде. Мысалы, тіке осыны қар деген сөздің өзін қар су екеуі бір ұғымдар ғой енді қар су. Ал енді бүгін шындығында мына қардан кәдімгідей жанар жағармай табатындай тіпті қар су арқылы қозғалатын сутек табылды ғой мысалы. Белгілі мәшинелер қазір оның моторда қуатының бәрі жанар жағармайдан емес сутекке қарай ауысты. Яғни сонда кім біз ойладық ол су жанады дегенді? Су қозғалысқа сутектің бомбасын біліп отырсың мысалы. Сутек бомбасы. Сонда қарап отырсаңыз мынау осы қалауын тапса қар жанады деген сөзіңіз бәрібір қазақтан қалған байырғы сөз болғанмен адамның ерекше бір мүмкіндіктері тіпті адам ойламайтын дүниенің ертең болуы мүмкін дегендегі сыңайдағы сөз секілді отыр. Енді осы жерде қалауын дегеннің өзінде мысалы отты жаққан кезде тезекті қалаймыз ғой. Иә. Ағашты бір біріне қалап жағамыз жаңағы. Әсіресе осы мына қалау жаңағы тезек қи жаққан кезде соны соған байланысты айтылады. Дұрыстап қалаңдар, дұрыстап. Иә. Жаңағы көшпелі өмірде солай. Енді мына кірпішті қалау жаңағы бұның барлығы бір ретіменен қоятын болсаң қардың өзі жанады деген ұғымды беру мүмкін. Бірақ ол жанды ғой шынымен де. Ол жанды. Енді мына жерде қалауын деген сұрауын деген мағынада Абай сұрауын деген мағынада қалыпта ұғып сол бойынша сынап тұр. Әрине бұл бойынша сынаса егер қалауын деген ол мұнда дұрыс дүние. А бірақ мақалдың біз жаңағы мәтелдің екінші жағына да осылай көз жүгірткеніміз жаңа сіздің айтып отырғаныңыз ол орынды дүние деп есептеймін мен. Осы жерде жаңағы не аққан терден сұрау керек, е? Не жерден сұрау керек деген ұғымдалып отыр. Ол енді егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде, адал болмай па жаңа өзіңіз айтып, адам бұл малтап қуансаң қуан сол кезде. Ең біріңді қазақ, біріңді дос, ең ұлттық бүгінгі біздің біртұтастық идеямыз ғой. Жаңағы алғашқы сөзді енді мына сөз күшейтіп ашып тұр да, енді бүйтеді де, табамын деп жүріп қорлықпен өмір өткізгенше дейді. Жаңағының барлығы қорлық, біреуден сұрау, біреуден жалыну, біреуден тілеудің, біреуден сұраудың барлығын қорлық сезіну керек. Ал Абай соны қорлық сезініп, енді соны қорлық сезіну керек деген көрсетіп айтып тұр да. Жаңағы өзіңіз айтқандай бірден бірге кілт секілді ашып отыратын, бірден бірге күшейіп отыратын, бірден бірге жаңағы аса тиіп батыра жаныңа тиіп отыратын дүниелер бір жағынан бұл ойдың бір екпіні ғой жазылып жатқан кезде күшейткіші солай шыға беретін секілді да. Мысалы шындап келгенде адамның өзі дәнді ақылының өзі адамның айбаты ғой. Оның да айбаты қалай болғанда да оның салтанаты. Сонда мәшһүр Жүсіптің сөзінде бай адамның мін болмайды дейді.
Adam bir bay болып турса, ул бир минсиздик болып турат дейди. Бәрі бидан өзүн байлык оның үстүн көтөрүп турган. Сөзүндө бай адамдын мүмкүн болмайт, бай болса кызметкерин ким болмайт. Ер жигит, ер жигит малды болуп, шешен болуп малсыз болуп, ул шешендигибиз агып турган акылдык көрсөтүп тур. Малсыз болса рас деп айткан сөз үчүн болмайт дейди. Бәрі бидан шыны рас дүйнөнү айтып отурса да, оның сөз үчүн болуп саналмайт дейди. Өйткөн оның жаңа байлыкты салтанаты жок. Ол да айбары жок аның ар жакта. Сосын ана казактын тагдыр макалында жаңа Kança şeşim, yani bizdeki bir ustanımlar oldu. Kança sulu olsa da koyunun almarsızdı. Cavuğa salma cahalgızdı, kança batır olsa da. Yani onun bir sak... Kalay bulundu, elümetlik cik değilim. Cavuğunun da cahalsızdı. Sonum şimdi cengi, kança şeşim olsa da davuğa salma malsızdı. Niye şeşindik malsız adam çalıyor? Perege satıladı. Arjağında onun bir bana tiyanak tappaytındığını bilip oturuyor. Koy. Sonunda bu kadın adamın bir mal deyip çay yaşayın biz ait batıqaramız mıydı? Bu adamın bolmısı mıydı? Betisi bu onun bir obrazda aşıqtıklarının körsüt bir an dünya söz bu otur koy. Osu jerde jañağı aqqan terden sırau deyitin söz bar. Qazaq... Pereğe satılı ıhtimaldığı küştü deyse. Küştü koy, küştü koy. Endi jañağı mınanday da söz bar koy. So, baylanıstı. Tuğra bide tuğan jok. Tuğandı bide. Tuğandı bide iman jok deyitin. Бұл да бір өз алдына бөлек жатқан керемет сөз. Енді жаңағы жауға дауға салма малсызды дейтін ол шын мәніндегі осы мақалдарға байланысты айтылатын болса, сол жаңағы тіленшектік, сұраншақтық ненің ығына жығылуға кетіп қалатын сондай бір өмірдің қорлығына түсіп қалатын жағдайларды көрсетеді. Осы жерде өлеке мен бұл дүниені айтып отырғанда ғой кішкене де King тіңкіреп айтайық деп отырмын. Уақытымыз да бар ғой. Сонда былай ғой. Мына қазір бір әлемде бір ақылман халықтар бар. Қалай болғанда да дәулеті дөңгелеп, экономикасы дөңгелеп, тіпті руханияты дөңгелеп отқан елдер бар. Не десеңіз де. Соның бірі мысалы Израиль ел. Шақ осы бертінгене мемлекеттің құрғанмен өте жоғарғы деңгейде бүгін медицинасы болсын, ғылым болсын алдыға шығып бара жатқан елдің бірі. Біз енді сол кезде сонда олардың неге дейтін болсақ, біз салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, әңгімесі мынадан секілді. Жаңағы біздің жаңағы үстінді сөздер тұр ғой. Пәленшеден сақтау керек, түгеншеден сақтау керек. Неге? Оның арты шындықта сол қағидат бұзылатын болса, қоғам үшін де, адам үшін де, мемлекет үшін де жақсы болмайтынын біліп отыр. Мысалы, бірақ қана дүниесі, сіз білесіз, мысалы, кеше қазақтың ән жинаған Затаев Шипай, ел министрі болсын, бәрін қарап болса, ебірейдің сойынан сол. Сол елдің сойына неге дейді десеңіз ол әңгіме былай болып тұр да қазақта бұрын жауға қалайда шықса да жәңегі оған мысалы ол біреудің жалғызы ма ол бағлан бала ма оны аман есен ақ қалып отқан жәңегі сонда мына 41-ші жылғы соғыс басталған кезде жаппай айда дейді ғой біз өнерпазсың ба ол жерде жаңа құнанбайдың айтатын сөзі бар ғой оқта ақыл жоқ найзада еш жоқ деген ол кімге болсын тие береді ғой Ол баратта кім сенің ақылдысың ба, данышпансың ба, соған бәрібір оқ сен танымайды ғой, баратта бұрқ өткізеді. Сонда бәрі қынадай қырылып қалды да, сол кезде не соғыс бітті, қайтадан экономиканың аяғына тіктеу керек, өнерді қайтадан жандандыру керек болған кезде бәрі бос қалды ғой. Сол кезде аналардың, ана еврейлердің қауымында сондай кез. Бүкіл сұрыптаудағы мәселе соғыс кімге бару керек, қылым кімге бару оның бәрін реттеп ұстап отырады екен. Сол кезде ана бос қалған жерге мынаны жібере салды ғой, дайын резервте тұрған қазір. Бізде Нұрғисат Лендиптердің өзі соғысқа барып келді. Көрмейсіз бе? Енді егер Нұрғисат Лендиптер болып қалатын болса, мысалы біз білеміз Тоқтаровты білесіз, анау Төлеген Тоқтаров. Төлеген Тоқтаров. Оның ішінде жалғыз жас қазақ деген ән қалды. Ана әндегі мысалы алапат. Мысалы қаншама біз дерегі қалмаған адамдар деген ол өте көп қой сонда ана жәңегі дүниені айтып отырғаным әр нәрсенің ретімен өзінің сол құрылымдарының барлығы жұмыс жасағанда сергек болған кезде бірден бір соны сақтап қалған мәдениеттегі сол көрсеткіш сақтап қалған ебірі ел екен ал бізде алап отқа болған осы жердегі жәңегі сөзден шығып отыр ғой енді мына қазақтың бір керемет сөз бар жәңегі аққан терден сұрау керек деп өзі айтатын мына шекеңді тершіткендегі шыққан су дейтін қазақ зәмзәм суымен пар дейтін еді ақсақалдар зәмзәм суы сенің шекеңдегі тер еді деп қандай киелі ретінде жаңағы алып отыр осы жерде енді мен тағы бір мына жерде бір дүниені айтқым келіп отыр олеке мына қалай болғанда енді мақалдар бар ғой осы жерде енді осы кейде қазақтың бір мақалының екінші мақалының жоққа шығаратыны тағы бар мысалы өзіңіз білесіз би дейді жаңағы рас тектілік ұғымында жақсыдан жаман туса да жаманнан жақсы туса да тартпай қоймас негізге дейді өзіңіз білесіз қалай болғанда ол негізге тартпай тұрады енді бір де айтады осы сөз керісінше құбылып кетіп жаманнан жақсы туады
Şen bir ayağa sağlıksız, jaksıdan jaman tuadı, adam aytkın ası nağınqısız dep qaytadan. Osu ğım neliktin sol? Bu elde, osu da bär-bir de ekeu bär-birin joqqa çıxarıp turğan söz sekildi. Keyde... Men osunu bılay, bılay da körüm. Jamandan jaksı tuysa da, tartpay koymas negizge deydi o. Мен негизге дегенде элде бул орта мы? Караңшы, жамандан жаксы болуп тууду, бирок орта жаман, онун жамандык калып бара жатır. Бирок мына адамдын өзүнүн негизи бар. Өзүндөгү негиз бар. Өзүндөгү мына өзү мына капалактап жауган кардын ар ушкуну бар эмеспи? Сол ушкунунун өзү ар түрлүү. Ар түрлүү. Мүлдө ошо бир түйүштү. Адам баласы деген ар түрлүү го. Ар түрлүү. Сол ал жамандан туулуп турса да онун өзүн ана жаманын ортага бермей өзүнүн негизин алып калатын деген угумду беретин секилди. Мен осуган осу неге үйүрсөктөгөлү жеке адамдын мүмкүнчүлүгү деген маселеге кичкене жан тартып карайтын секилди. Негизи тартпай коймас негизгеси сол. Мен өз солай карайм. Мүмкүн ал башка олай эмес чыгар. Бирок мен сол макалды солай көрөм жана сондай маанада болгон. Олеке баягыда бир аңгимелескенимизде ошо абайдын сен мүнөзүндөгү тилин кесеретимдеги бир дүйнөнү айтып эдиң. Мүнөз дейтин. Адам түзөлмөйт дейт. Түзөлмөйт деген адамдын тилин кесеремин айтым деп. Ошо жерден де ошо экөөнүн кандай байланышы болуп мүмкүн? Сен мүнөз кай мүнөз ал? Эгер закон кубат колумда болсо, мүнөз түзөлмөйт дейт. Мүнөз өзгөрмөйт деген адамдын тилин кесеретим деген. Ол энди адамдын тааным өзгөрсө tanımga baylanstı o menizinin özü tanımına baylanstı o özgürlüğün mümkün kaytmese sol sakın tanım kelse bırak sen sol menizde özgürtmesin onda ol senin menizinde özgürtmesin ol nenin tanımı bolat ol senin nenin oğum bolat nenin bilimi bolat ol tırgıda osulay aytıp turdu endi kazakta sütpen bitken süyükpen ketet degen de dünyayı var endi bunu biz menizge salamız ba jäne кичкентай кездеги алган тәрбиеге байланышты саламыз ба? Ону энди бу жерде накты ажыратып айтып беру кыйын, бирок дегенмен де жаңагы негиз менен осы жаңа мүнөз өзгөрмөйт дегенге байланышты дүйнө осылай секилди. Өйткөн оган жаңа алынган билим, жаңа алынган көтөрүлгөн кабилет, жаңа кошулган таанымдын баарлыгы кийбир жаман адаттарды тастатууга күч берет, немесе мүмкүндүк берет. Ол айтпесе ол жок деген сөз, ол келген жок деген сөз мысалы. Бәресін күштеп айтып отырғанда сол тілін кесередім. Әрине, бәрі келді. Ары қарай 3-ші мақалдың соны айт, атың шықпаса жер өрте. Жер өртеп шығарған аттың несі мұрат? 100 күн атан болғанша 1 күн бура бол дейді. Тәңірге жазып өнбей түспей, арып шөмең деп диуаналықпен 1 күн болған буралық неге жарайды дейді ғой. Ошо жер тагы. Энди бул дал биздин бүгүнкү күнгө келет. Иә, биздин бүгүнкү күнгө келет. Әсіресе бизде кара пиарда пиар деген секилди нерсе менен биз ол батыстык угумдама, башка да угумдама жаңагы айтып бир дүркетип, дүркүрөтүп атын чыгарып, ары карай бирдеме жасайм деген. Негиз ол шын менде кудайшылыкка да жатпайт. Ол адамшылыкка да жатпайт. Бирок бул өзү дәврдин баарлыгы бир жакшылыктын ырхына жүрүп бермейді ғой. Ол жақсылық пен жамандықтың таласы. Немесе жақсылық пен жамандық демей-ақ қояйық, ақ пен қараның да демей-ақ қояйық. Өзі салыстырмалы екі дүниенің таласы ғой, былайша айтқан кезде. А сонда салыстырманың бір жағындағы сөз осы Абай. Абайдың ұғымы. Ол біздің ұғымымызда, осының үстінде біздің болмысымызда ұят ұстап тұратын, ар ұстап тұратын басқа да қаншама дүниелер бар. Оның барлығын жойып шайып жіберген кезде қазір ұят мен деп жүр ғой мысалы. Соның ұялған деген міне қай уақытта қалған нәрсе, ұялған деген осындай нәрсе. Ол осы атын шықпаса жер өртемен, жаңа қара пиарда пиар деген нәрсеменен бұл біздің кәдімгі бойымыздағы қуатты болмысты нәрді бір шайып жіберетін дүниелер. Бірақ та бұның уақытқа сай дұрыс пайдалануға болатын дүниелер бар, бірақ керісінше біз оңай дүниеге тура сол жақтан көшірме алып өзіміздің болмысымызбен ешқандай салыстырмай оның болмысымызға жат келе ме жаңағы түзу келе ме қыңыр келе ме оған қарамай олар сондай деп тура көшірмесін алсақ ол әрине сол атың шықпаса жер өртенің өзі немесе жаңағы түрлі бір нәрселер жасап жаңағы денесін ашып қыз ба жігіт болса басқаша енді неше түрлін жасап ат шығаруға алып келеді ол
Бирок батыстагы эл жүрттөрдө ошондой деп айтат. Алардын маданиятында ал башкача кабылдануу мүмкүн. А бизде ал башкача. Бизде ал биздин улуттук иммунитетибиздин баарын шайып кетет. А о жакта ал шаймоо мүмкүн, немесе одан өткөн мүмкүн, одан кийин ода башка кондуктар болуу мүмкүн да ода. А сондо энди биздин тиянагыбыз ошо маселеде абайдын туура ошо болуу керек. Ошо бүгүнкү сәттик атын чыкпаса жерүрдө макал ретте турган мен бул энди азыр бизде белгилүү бир сыгымдалып өзү убакыт өткөн сайын сыгым сөз сыгымдалат го. Ол бүгүн хайп болду. Хайп жылдар бүгүн популизм осу го энди атын чыкпаса жерүрдө. Калай болгондо да осу популизм жаңы сиз батысты тилиңизге тиянак кылып отурусуз. Жалпы мына әлеумет тарудан зерттеуде IQ жүйөсүн зерттеген адамзаттын мисалы әлеуетин зерттеген кезде мына Оксфорд университетинин профессорлор айтып отур. Қазіргі адамзатқа ең бір кесел болатын ол популизм. Ол адамзаттың прагматикалық дамуын үлкен кедергі жасайды. Түбі адамзаттың осы түбіне популизм жету мүмкін дейді. Себебі популизм толығымен кетіп қалды. Қазір енді оның жаңағы астынғандығы сондай тіпті енді адам ойына келгенді істейтін болып отыр ғой. Неше түрлі нәрсені істейді. Бірақ енді бұл осы үдерісті тоқтату өте қиын екендігін. Яғни адамзат үшін нәубетке келе жатқандығын айтып отыр. Иә. Енді жалпы адам табиғатында сондай бір жаманшылыққа, босшылыққа, оңайшылыққа өзі табиғат бейім секілді. Мынандай бір нәрсені байқайсың, сонда мына Абайдың айтатыны бар ғой. Батырды айтсам, ел шауып алған талап, қызды айтсам, қызықты айтсам, қыздырмалап, әншейін күн өткізіп, әңгіме үшін тыңдайтын әр сөзін мыңға балап. Терең ой, терең қылым іздемейді, өтірікпен өсекті жүндей сабап дейді ғой. Сонда терең ой, терең неге тартпай, сондай оңай, сондай нәрселерге еліккіштігі, соменен жаңағы рахаттапқыштығы, құр ләззатқа беріліккіштігі деген нәрсені бұл адамның өзі мидағы жалқаулық болсын, ойдағы бір құлай кеткіштік болсын, сондай дүние бар да негізі. Енді осыны мына осы бүгінгі уақытта жаңағы өзіміз бір ізденіп ізгілік болсын танымдық болсын сондай бір биік тұрға емес өзі былайша айтқан кезде мына тасың өрге домаласын деген сөз бар қазақта. Тас өрге домалау деген өте қиын нәрсе. Ол кәдімгі қоғамды тура адамшылықта кісілікте ұлттың болмысында ұстап тұруға ұмтылу деген сөз тас. Ал сол тасты жібере салсаң оған ешқандай күштің қажеті жоқ, ол домалай береді. Ол кете береді төмен қарай. Одан оңай нәрсе жоқ. Ал қайып деген нәрсе жаңағындай нәрсе деген сол тастың төмен домалауы деген сөз. А оны ұстап тұратын қуат не осы рухани қуат осы міне бүгінгі айтылып отырған абайдың сөзі. Осы сөзіңіздегі екі аналогиялық ұғымды айтып отыр, атанды біліп отырсыз. Атан өзі қазақ үшін үш баққа шыққан ұғым. Көшінде өмірінде де бірге жүрген дүние. Азабында да артылып қаратан мысалы. Қаранар жүк көтермес белгі еткен соң атан. Мен жерде буыры ұғымы тұр. Сол буыралықпен бірге есерлік тұр. Сонда жаңағы айтып отқаны бір күн бура бол дейді. Мысалы бізде қазір мынандай бір түсінік бар секілді. Өмір лимит жалғыз рет берілген. Сен қалай өмір сүресің, солай өмір сүруің керек деген секілді. Бірақ бәрібір де адамды адам қып тұрған бір ұғымдар бар емес пе? Адамның өзі шын әділеті, шын пайымы қиындықпен табылатын ұғымдар бар емес пе? Осының бәрі жаңа сіз айтып отқандай сонда бура бол деген сөзі бір атам болған, 100 күн атам болғанша бір күн бура болып. Шындығында буралық пәлсапада қазір қарап отырсақ. Ал буралық пәлсапаның дәл қандайлық екенін осы жерде айтып береді. Неге? Ол тәңірге жазып шөмеңдеп диуаналықпен Неге? Әртүрлі нәрсені түнбей түспей. Иә. Дейді ғой жаңа. Қалай болғанда сөздің соның өзінің бір диманалық екенін айтып тұр. Қалай болғанда осы жерде белгілі бір ұғымның атау архаикалық болып тұрған ма, сөз архаикалық болып тұрған ба, болмыс дәл ғой. Болмыс дәл. Дәл көрсетіп тұр. Енді былайша айтқан кезде ана осы ахаңның сөзін еріксіз ойға түсіреді, оны мен дәл мағыналық тұрғыда айтпаймын, бірақ ойға түсіруінің өзінің де өзінің бір күш себебі бар да. Абай айтады ғой жаңағы аюдай ақырған шенеуніктің табыла береді. Жүсіпбектікі ғой, Жүсіпбектің. Қазақты сүю дегенде. А жаңағы табан тілінбейтін өгіздей жаны сірі қызмет қылатын қазақ табылды. Сондай дейді. А бұл жердегі атандық деген сұрақ қой мысалы. Атандай мұндай іске қатеп қарадар керек біздің қылған бұл іске деген секілді. Сондай атан керек қой нар мысалы. Осы тұрғыда екі ұғымның ауыртпашылығын көрсетіп отыр ғой. Біреуі тым жеңіл. Бурадай болу жеңіл ғой, бірақ оның дыз етпегені түсінік қой. Сол дыз етпегені. Кей кезде мен айтайын енді университетте сабақ құрым, кейде бір әңгімелер болады.
Энди Абай бурунгу кез кой дейт да, ол бурунгу вакыт кой, сон мен өлчөндү кой деген секирип да деп айтат. Бирок мына вакыттын несине өлчөмүнө багынбайтын кадимги кагыйдалар бар. Энди Абайдын айтып отурган сол кагыйдалар. Сол кагыйдалар болгондон кийин мен бүгүн кайтадан жаңгырып алдымыздан чыгып жана онун көрсөтүлөтүн жол жаңагы буралыктын диваналык экенине таанып тургудан ол нүктө коюп тур. Сону айтып тур. Дұрыс айтады. Бәрекелді. Ары қарай ойын демдейді, алтын көрсе періште жолдан таяды дейді. Періштеден садаға кеткір ай, періште алтын не қылсын, өзің көрсе қызар сұмдығын қосақта қала айтқаны ғой дейді. Ана адам өзін өзін ақтау үшін түрлі нелерді тиянақ қылады ғой, ұғымдарды тиянақ қылады. Түрлі енді біз мысалы кейде біз өзіміздің жаңағы қалай деп айтсақ, адамдықтан шығып, адамдықтың шекарасынан шығып отқан дүниеміздің өзін заманаға жауай заман солай емес пе деп. Бірақ адамдықта заман болмайды ғой. Адамдықта адамдықтың өзі ғана бар. Өз құндылығы ғана. Уақыт деген нәрсе басқа нәрсе ғой. Мына жерде бар ғой. Бір қызық нәрсе бар. Осыны мүмкін ана әдебиет теориясында бір ғажап дүниеменен салыстыратын талдауға кең мүмкіндік бар негізі. Ол періштен айтып тұрды. Оның өзі дейді. Адам өзін ақтау үшін сол ана жеткен бір биіктегі мысалы соған жеткен адам емес пе? Соның бойынан қаралғыз дейді. Соның бойынан тауып, онда да бар деген әңгімені көрсетеді де. Бұл жердегі періште деген мысалы ұғым, мысалы адамның өзінің жаңағы жақсыға қосамын деп әркім бір ісіктеп жүрілді. Өзінің жаманшылығын өзі қатарлы жаманшылықтарды айтпайды. Айтпайды. Өзі қатарлы адамдардың жаманшылықтағы құсын айтпайды. Тіпті өзіндегісі жоқ. Өзіндегісі де жоқ. Ол мүлде жоқ қой. Енді ол жаңағы періштелік ұғым ғой. Бұл жерде періште деп тұрған да ұғым, былай айтқан кезде. Тазалық ұғым ғой. Тазалық ұғым. Тазалық ұғым. Соның бойынан табады дейді де. Соның бойынан тауып, соны көрсеткісі келеді. Періштенің өзі сондай. Одан қарағанда біздікі кісілік қой деген ұғым ғой. Иә. Қалай болғанда өзін тиянақ қылып ананы ақтап отыр ғой. Оның өзі сөйтеді. Ал негізі Абайдың өзінің несінде жалпы топқарамен сынатпауды, ақылды. Көппен сынатпауды, көппен жүрсең адасасың дейді. Сен өзіңде дейді ғой, мәселенің бәрі өзіңде. Ал біздікі сол жаңағы не алдындағыға жете алмай, не азғырып, не арттағыдан әйте оздым деген секілді бір дүниесі бар ғой. Абайдың ол қара сөзінде де бар. Осы жерде періште ол періштелік қалпын тағы айтады да ол қайтсын, ол неғылсын дейді. Оған нете бермеңдер сендер. Осы жерде енді мынау біз мақалды Абай талдап отырғаннан кейін қалай болғанда да бәрібір де қазір қазақтың да белгілі бір мақалдары, мен мақал дегеніміз жаңа ой жүйесін оғанда енді біз үстінен қарай ойлатындай деңгейде болуымыз керек деп отырмыз ғой. Мен енді мысалы осы жерде айта кеткім келеді ақыры мақалдың шығы шыққаннан кейін. Мысалы мен келіспейтін бір екі мақал бар дәл қазақта. Соның бірі мысалы досың көп болсын, дұшпаның жоқ болсын дейді. Бізде тілекті көп айтып жатамыз, иә, қалай болғанда да енді досың жарайды, дос, бірақ дұшпаның жоқ болсын дейді. Бұл бірай қарасаңыз өмірдің өзінің заңдылығына қарсы секілді. Мысалы адамға бос жерде біз дұшпан деген сөзді бір бәсеке ретінде қарастыратын болсақ, бәсекесіз адам тағы өспейді. Мысалы қалай болғанда да Toyota компаниясы мен мысалы жаңағы Mercedes компаниясының арасында неше түрлі қара пиар болды, бірін-бірін төмендету болды. Бірақ сол екі компания бір-біріне бәсеке болған үшін екеуі кәдімгі осындай деңгейге дейін дамыды. Егер ана Toyota жоқ болатын болса, ананың деңгейі қай жерде отыратын еді. Қалай болса сол сергектікке алып келді, не десек те. Сонда мысалы сізбен бізде бір әдебиетте жүргенімізбен де қалай болғанда бәсекелік болу керек. Өйткені дүние жарыс, қалай болғанда өнер жарыс. Солай ғой, сол жарыстан ана аттан қалмаймын деп сен де шауың керек деген секілді нәрсе ғой. Енді осы менің ақылмасым еді. Екінші тағы да бір осы жерде тағы да екінші мақал айта кетейін. Жаңа жақсылығын асырып жамандығын жасыру деген тағы бір ұғым бар. Маған да осы қош көрмейтін сөздің бірі. Жаңағындай тағы да өмірдің диалектикалық нағыз өзінің ырғағына қарсы шығу деп есептейміз. Мысалы біз осы көзімізден де көрдік. Жалпы коммунистік жүйенің бір дүниесі сол өзінен шыққан көсемді өлтіріп мақтау ғой. Аяғында Лештің шамы, Лештің Ленинді пайғамбарға деген ар жаққа апардық. Сол инерсия бүгін деп жалғасып отырмыз. Көріп те отырмыз ғой енді. Оны біз зардам. Ал енді жәрі жақсылығын асырдық. Асыру деген сөздің өзі жақсы емес сөз. Не нәрсені асыру? Тағаннан асыру жақсы емес. Енді жасырдық ал, жасырғаннан болып біз сол дүние керемет болды ма мысалы? Ауруды жасырған мен өлім керек. Өлімі деген тағы да бар. Көп дүниенің шындап келгенде арты ашылып та қалды осы жерде. Біздің саяси өмірімізде болсын, әлеуметтік өмірімізде болсын. Осы бір нәрсені айтайыншы. Мына қазақтың осы жаңағы кейбір мақалдардың Абай айтады ғой, ойлашы сыртын қойып сөздің ішін. Мына
сөздүн бир сыртына көбүрөөк мән берилип кететин жагдайлар бар. Әсіресе макалдардын ичинде. Сонда негизги бир нерсе уйкас. Уйкаска жаңа көбүрөөк түшөт да. Биздин макалдарыбыз көбүсү. Уйкаска түшпөгөндө макалдар бар. Уйкасы жок да макалдар бар. Анау көп болсун менен жок болсун деген неси уйкаскан кезде өзү булайша көптүк менен жоктук бирдейлик угум эмес. Барлык менен жоктук бирдейлик угум. Көптүк менен аздык бирдейлик угум булайша келген кезде. Угум иретинде карасаңыз да. Досуң аз болсун дейтин болсок ол жаңа көп болсунга уйкаспай жатырма мисалы, э? Сондайлык менен бейиндилип келет те, жаңагы маанасы сол ана уйкас устап тургандай гана бир. Жаңа бир элеп койгандай гана бир нерсе. Негизги шындыгы уйкаска карай түшүп калып отурат дейсиң. Калып туратын жагдайлар бар. Эгер сону сен башка бир чет тилин аударсаң, ол не ол? Мисалы энди уйкастын орун менен колдонган түстөрү көрөсүңбү, көрмөй көргө кирмейсиң деген мисалы, э? Ол да энди булайша айткан кезде аны да аударсаң, баарын көрбөп өлөсүң мисалы, э? Баарын көрмөй өлмөйсүң деген секилди маана берер. Onu келисип тускан тускан тустары бар. Бирок жаңагы уйкаска айналып, ол ауыз эки тилде көбүрөөк айтылып, сонун мен таразга түшпөй, сынга түшпөй, шолжаңдап жүргөн макалдар да көп. Бираз абайдын сынына түшкөн мен. Казыр да сондай дүйнөлөр болгондуктан айтып отурмуз го. Ары карай абай менен мен тамамдайт, соңку жетинчи макал мен ата-анадан мал татты. Алтын дүйдөн жан татты дейди. Ата-анасынан мал татты көрүнөт дугун. Антурганын тәтті дерлік не жаны бар? Бұлардың бәріне де қымбат, ата-анасын малға сатпақ ең арзанды қыс емес пе? Ата-ана шамасы келсе механаттанып мал жеса да, дүниелік жеса да артында балаларыма қалсын дейді. Ол ата-ананы малға сатқан соң Құдайға дұшпанды қыс емес пе? Осындай білместікпен айтылған сөздерден бек сақ болу керек деп сөзін тәмамдайды ғой. Мына мақалған дейсіз, ата-анадан мал татты. Бұл да жаңа ұйқас үшін секілді ме? Жоқ. Бір жағынан кекесінде сипатта да кейбіреуге енді атадан мал тәтті болған уақыт болды деген секілді сипатта да айтылған сөз болу керек та. Алтын дүйден жан тәтті. Алтын дүйден жан тәтті деген енді ол мал бәрібір ол сенің шын мәнінде салыстырған кезде жаның емес қой ол. Бірақ оны сол жан ретінде кәдімгі мал ашу, жан ашу деген секілді шығарда жаның мал секілді қарайтында жаңағы жағдайлар бар ғой мысалы. Кейде осы сөздің үстінен қарап тұрған мақалдың бірі жаңағы Құнанбай айтты деген сөз деп жүр ғой. Ол да ол мақалды ешкім төбеден түскен ұғым емес қой. Ол белгілі бір бағанада айтып отырмыз. Ол бір адамдар да сол осы дүниені жоққа шығарып тұрған үстінен қарап тұрған мақалдың бірі жаңағы Құнанбайдың сөзі деп шәкәрім айтады. Жаңағы малым жанымның садағасы, жаным арым садағасы. Бәрібір де жаннан биік ар ұғымы айтып отыр ғой. Енді сол ата-ана шын мәніндегі адамның ең жақын дүниесі ғой. Бұл жерде ата-аналық ұғым бір жағынан адамның адам ретіндегі кімге жақсылық бір жақсылықты бір жасайтын. Енді бар адамға жақсылық жасамай кеп, енді біреуге жақсылық жасау керек болса енді мысалы. Жасамай қалмауға тиіс емес адам ол ата-ана ғой. Ең шегіне жеткізіп әкелген сол да, осыны ата-ана ретінде ұғымына әкеліп, осы менен мал салыстырады. Осы жердегі ар мен мал таласқа түседі. Ата-анаға жаңағы жақсылық қылу қылмауда, ата-ананы сату-сатпауда. Соған осы неге сүйеніп, мақалға сүйеніп жаңағындай сондайлық күйге, сондайлық іске барады деген дүниені айтып отыр ғой. Абай, осы жердегі бұл мақалдың да негізі сыннан көрініп тұрған шуағы мынау секілді. Қалай болғанда Абайда бір тезис бар, малға достың мұңы жоқ малдан басқа деген. Малға достың мұңы жоқ малдан басқа деген ол. Біз осы кейде мынандай бір дүниелерді көп айтамыз. Өкінішке қарай біздің алдыңғы жазушыларда да осы ұғыммен өмір секілді болып тұратын маған. Мысалы біз әділет деген сөзді көп айтамыз, әділет болу керек деген сөзді көп айтамыз. Бірақ осы айтатын немесе жазып қана қоя салатын дүние емес қой. Осы әділет деген принциптер. Әділет деген өмір сүретін принциптер ғой. Бірақ әділетпен өмір сүру қандай қиын. Мысалы әділетті болып өмір сүру. Ешкімге пәре бермей, ешкімге жағымпазданбай, жаңағы абай айтқан бағдай, ешкімге жаңағы етіңді ауыртпай еңбек етіп, ол өте шаруа. Шындығында айтып келгенде ол ұғым өте қиын шаруа, бірақ өкінішке қарай біз сол жазуда тұрғанды, айтуда ауыздағы тұрған дүниенің алдана береміз ғой, бірақ сол ұғымға адамның өзі қаншалықты өмір сүрді.
ол айтылатын дүние емес, ол болмыс еді, өмір сүретін кондиция ғой адамның ішкі. Осы жағына келгенде кейде жаңағы малға достың мұңы жоқ, малдан басқа малы құдайына айналып отқан адамның алдында ол жаңағы ең үлкен бірінші табынатын ұғымына, ең қорға кететін ұғымына айналып отқан ұғымның алдында шындап келгенде ата-ананың да құны жоқ қой деп есептеймін. Ол одан төмен тұрып қалуы деп ойлаймын. Осындай дүние болуы мүмкін деп ойлаймын. Қалай болғанда да, ол екенде айтар дүниеңіз бар ма? Біз аяғына жеткен секілдіміз. Әлі де енді Абай біз аяғына осылайша жеткенімізбен бұның басынан бастап айтылатын дүние басқа адамдар тарапынан да көп бола береді. Өйткені Абайдың сын ауқымы кеген және біздің талдап отырғанымыз өзіміздің ұғымымыздағы, өзіміздің ойдағы, санадағы салыстырулар, оның қате кететін тұсы да бар, оның жетпей жатқан тұсы да бар. Сондықтан бұл бір тиянақталып қойылады деген дүние емес. Сондықтан осы арадан 29-шы сөзге осы арадан тізгін тартқан дұрыс шығар. Дұрыс. Қалай болғанда да Абайдың осы қара сөзден көріп отырғанымыз, не десек те бізде мақал мәтел қазақтың салт дәстүрінің бір құрамдас бөлігі секілді дүние. Ал біз үшін ол салтқа тиісуге болмайды, күстәналауға болмайды, тіпті оған сыни көзбен қарауға болмайды деген белгілі бір ұғым бар. Қалай болғанда ол ата дәстүр, ата сөз, ата дала, бағзыдан келе жатқан ол сакраль дүние, сакраль дүниеге тиісуге болмайды деген. Ал біз осы жерде үстіне биіктеп соны сынап отырған Абайды көріп отырмыз. Осы тұста иә, не де біздің рухани жаңғыру бағдарламасы бар. Сол сипатта біздің іске татырлық, біздің дәстүріміз бар. Осы заманға сай, заманға ілесетіні бар, қажетті емесі де бар. Иә, уақыт өз өткен көрсетіп келе жатыр оның барлығын. Осы мәселелерден біз арылуымыз керек деген дүниенің түп негізі де осы Абайда тұр негізі. Сол тоқетер сөзі Абайдың қалай болғанда да кез келген нәрсеге сыни қарай алатындығын. Уақыт пен оның бүгінгі ар ұғымындағы оның үйлеспей тұрған сөздің ол үшін жаңа тиген ердей жүрегін ашытатын, қаймықтыратынды көріп отырмыз. Сол Абайдың осы арқылы біз кез келген дүниеге сергек санада қарайтындығын, бүгінгі заманның немесе ішкі шындығымен үйлесім құрмаған дүниенің үстіне қарай алуды көрсетіп отқан Абайды көріп отырмыз. Бағанағы бір сөзімді қайталауға мәжбүрмін, себебі Абайды білу деген Абайды айта беру емес, Абайдың сыншылдық санасында болу, Абайдың зергерлік санасында болу. Ол абайшылдық деп осыны айтуға болады. Біз бәріміз әр қазақ абайшыл болу керек қой деп ойлаймын. Абайға табынудан мағына жоқ. Абай өйткені өзі айтады ғой, жаңағы мен мақтанға құл емес деп. Абай мақтанға құл емес. Абай қазақтың өзінің артындағы жұрағатының өз жеткен танымға жетуіне, ел болып оюға, кісілікке жетуіне мұқтаж. Тұлғаның жалпы танымы солай ғой деп есептеймін. Сондықтан құрметті көрермен қауым, біз 29-шы сөзіңде аяғына жеткен жайымыз бар. Не десек те Абай ол қазақтың рухани Гиппократы, өзі қазақтың ғазиз досы, әділ сыншысы, оның алдында қаймана қазақтар басын дейді. Мына Асқар Сүлейменовтің сөзі бар ғой. Қазақта екі жау бар дейді. Біреу қас жауы, біреу дос жауы. Біреу дос жауы дейді. Дос жауы Абай дейді, қалған қас жауы дейді. Ай, алапат. Жарықты. Осыны оқысам да бүгін бір мағынасы басқаша ашылып тұрғаны. Абайдың бір тынысымен бекен. Келіп әңгіме айтып еркін пікіріңізді білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен сөз тәмам. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.